Сөз қадірін білмеген өз қадірін білмейді. Сөздердің мәні, мағынасы, астары, шығу төркіні оңғар құралдың сөз киесі хабарында. Сөз киесі хабарында. Ассалаумағалейкум құрметті радио тыңдаушылар. Бүгін тыйым сөздердің, қарғыс пен алғыс сөздерінің мәні, мағынасы туралы әңгіме қозғамақпыз. Сонымен қатар қазақ тіл білімінің атасы Ахаң Ахмет Байтұрсынұлының ұлттық тілімізді дамытудағы рөлі туралы да сөз болады. Ал құрметті радио тыңдаушылар, біздің хабарымызға Мемлекеттік тілді дамыту институтының атқарушы директоры, филология ғылымдарының кандидаты Бижомарт Қапалбек мырза қатысып отыр. Ал Бәке, біздің студиямызға қош келдіңіз. Біз өткендегі әңгімемізді жалғастырамыз. Өткенде сөз киесі, қос сөздер туралы және мына сөздіктердің, әсіресе түсіндірме сөздіктің, этимологиялық сөздіктің мәні туралы, ол жердегі осы тілге сіңірген еңбегі туралы, Ахаңның рөлі туралы жақсы әңгімелер айттыңыз өткенде. Енді ары қарай жалғастырсақ, мына бізде қазақта тыйым сөздер бар. Әрекетке де байланысты, сөзге байланысты. Енді біз әңгімеміз сөз болғандықтан, сөзге байланысты қандай тыйым сөздер бар және оның біз мән мағынасын толық түсініп жүрміз бе? Иә, бұл өте үлкен күрделі тақырып, жақсы қозғап отырсыз сұрағыңызды. Тыйым сөздер деген көбінесе әрекетке байланысты айтылады. Біз өзі қазақ табиғатпен етене жақын болғаннан кейін сол табиғатқа қатысты тыйым сөздер көп. Сосын кейін әдепке қатысты тыйым сөздер көп. Табиғатқа қатысты көкті жұлма, суды былғама деген сияқты болса, ана әдепке байланысты тізеңді құшықтама, босағаға да тұрма деген сияқты. Бұл тыйым сөздер біздің бағдарламамыздың аясынан шығу үшін сөзге байланысты, әрекетке байланысты емес, сөзге байланысты. Мысалы, ол табуға байланысты. Табу деген ат тергеуге де келеді. Сосын кейін өзінің түскен жеріне келіннің, қайнағасының, тағы басқа өзінің айналасындағы қайын жұртының атын атамауға да келеді. Оның барлығы киелі атауға соқтығуға болмайды деген нәрседен шығады. Киелі атауға. Қайнаға нені қоя тұрғанның өзінде қазақ мысалы Тәңір деп айтпай, жаратқан, жаратушы деп айтқан. Аспан деп айтпай, ол Тәңірдің мекені деп, көк деп айтқан. Аспанның атын атамайды, өйткені ол Тәңірдің мекені, көк Тәңірі деп айтқан. Сол сияқты аурулардың атын атамайды. Қазақ бұрын шешектен көп зардап шеккен, шешек ауруынан. Оны өзінің атымен атамай, қонақ келді деген сияқты айтады. Келді, кетет деген сөз ғой. Келді, кетет. Қонақ сияқты келіп кетет. Кетсін деген мағынаны білдіріп тұр ғой енді. Қазірдің өзінде, қазір жаман ауру деп мен де айтып отырмын, сіз де айтып отырсыз. Кейбіреулер лақ еткізіп жаңағыны атын ата салады. Сол кезде осы қазақтың ұғымында түсінігі бар үлкен кісі, сөз білетін, сөз танитын адам болса, қой, үйтіп айтпа, тыйып тастайды. Тыйып тастайды. Қазақ сол сөздің киесін осыдан ұғынып отырған. Әсіресе мынау үлкен кісілерден мен өткенде бір журналистің сұхбатын көрдім. Үлкен әжеден балаңыз қанша деп сұрады. Бала-шағаңыз қанша? Бала-шағаңыз қанша? Ана кісі бар ғой Құдай берген деп сөз айналдырып келіп енді қанша десе, ортаншым мынау, үлкенім не, кенжем бірдеңе деген сияқты жаңағы бүйтіп айналдырып айтады. Үйіндегі жанының саны тұрмақ, малының санын айтпаған ғой қазақ. Көз тиеді, сөз тиеді деген сақтанған ғой. Жалпы сөздің киесі деген осы ғой. Сөздің киесінен қорқу, айтпау, оны атамау, ол келет деген нәрсені. Мына өзі бағдарламаның тақырыбы сондай ғой. Мысалы, 10 бәленің 9-ы тілден деп тұр ғой. Аузыңды бақ, тіліңді бақ. Бұл қазіргі сөйлеу мәдениетіне де келеді. Бұл этикет қой. Мысалы, табудың өзі этикет, сен өзіңнің қайнатаңды атын атамау. Барлығын атамау, осының бәрі табудан кеп шығады. Тыйым да осы табудан кеп шығады. Мысалы айталық, қазақ қаратпаның өзінің ұғымына сай пайдаланады. Бұлайша айтқанда қазақтың дүние танымына терең енбеген, көркем әдебиетті оқымаған, қазақтың аялық білімін білмейтін, тілі орысша шыққан адамдар, орыс ортасында өмір сүретін адамдар, олар қазақтың баласын еркелетуі 4 түлік малдың 3-еуіне ғана қатысты болатынын білмейді. Мысалы айталық, қазақ баласын қошақаным, қозым, қоңыр қозым деп еркелетеді. Қойға қатысты. Иә осы құлыным, құлыншағым деп еркелетеді. Иә, жылқы. Иә осы ботам дейді, боташым дейді. Ботаға қатысты аттар қояды. Бота көз, бота деген аттар көп қазақта қазір. Ал енді сиырға қатысты жоқ. Бұзауым деген еркелеткенді көрдіңіз бе? Жоқ қой. Ал енді соны жаңағы лағым депші. Лағым деп те еркелетпейді.
Бұл енді мүмкін төрт түлік жануардың, қой ешкінің, сиырдың, ешкі мен сиырдың жағымсыз қылықтарынан ба екен, немесе сиыр малының кейін келгенінен ба екен, осыны бір зерттеу керек. Бұл мүмкін мысалы орыстарда болуы мүмкін. Еркелету болсын, бізде жеті лақ еді, сондай бір ертегі бар еді ғой. Лағым деп еркелетеді. Лақтарым, қарақтарым деген келеді ғой, енді ол жеті лақ деген ертегінің өзі ол орыстан келген ба деймін. Мысалы ертегілердің өзі бір-біріне ауысып жүреді ғой, мифтік кейіпкерлердің өзі ана гректе де бар, бізде де бар деген сияқты. Ал лағым деген нәрселерді қазақтың көп қолданғанын көрген жоқпын. Ал енді үй жануарларының ішінде, хайуанаттардың ішінде мысық бар, ит бар, солардың өзін көп қолданбайды. Мысалы, орыстарда зайка моя деп қоянды айтады, тағы бірдеңелер айтады. Егер қазақтың дүниетанымынан алса адам, оны жаңа калька түрінде көшіріп балаларына қолдануы мүмкін. Сондықтан қазақтың өзінің дәстүрін, дүниетанымын, сөз қолданысын, тиым сөздерін біліп отыру керек. Яғни жаңағы сіз айтқан үш түлік біздің қазақтың дүниетанымымен, өмір сүру тарихымен, салтымен, тұрмыс тіршілігімен байланысып сіңісіп кеткен ғой. Сіңісіп кеткен, әбден сіңісіп кеткен ғой. Мысалы, бүкіл халықтар о баста малды қолға үйретпей, аң түрінде ұстап жеп, ұстап жегеннің бір кемшілігі, сен оны ұстасаң жейсің, ұстамасаң аш отырасың ғой. Иә. Сондықтан оны қолға үйретіп бастаған ғой. Жылқыны алғаш біз қолға үйреттік дейміз. Түркілер енді біздің ата бабамыз ғой. Оның ар жағында сақтар мүмкін. Жылқы мінген, одан кейін қойды, жылқыды, түйеді, бәрі жабайы болған ғой о баста. Ол жабайы болған ғой. Енді мысалы Байтұрсыновтың 4-ші сыныпқа арналған бір оқулығы бар, кішкентай. Соның ішінде бір аз ғана мәтін бар, соның ішінде бүйтіп жазады. Ана балаға сөзді қалай түсіндіреді. Бір кестеге бүйтіп салып қойған сияқты түсіндіреді. Хайуан екіге бөлінеді дейді. Аң, мал дейді. Хайуан екіге бөлінеді дейді. Аң, мал дейді. Бала енді хайуан деген адамнан басқаның бар хайуан ғой. Енді ары қарай түсіндіргенін қараңыз. Қолдағы жылқыны біз мал дейміз. Оның жабайы түрін құланды аң дейміз дейді. Қолдағы қойды біз мал дейміз. Ал оның жабайы түрін арқарды аң дейміз дейді. Қараңызшы. Кішкентай ақ сөз ананың ішінде баланың миын ашып құйып береді. Ал біздің қазіргі балаға оқытып жатқан әдебиеттерімізде осының сөздің киесін түсіндіру, оның этимологиясын түсіндіру, жаңағы ақаң сияқты қолмен қойғандай құйып беретін жоқ. Қазіргі бастауыштың оқулықтың тілінің өзі аударма болып кетті ғой. Әр сөздің киесі бар. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Жаңағы тыйым сөздер туралы сіз өзіңіз аздап біраз түсініктеме бердіңіз. Енді мынандай бізде қазақта бар қарғыс сөздер. Енді бұны айтқым да келмейді, бірақ жалпы қазақта осындай да сөз тіркестері бар ғой. Жек көретін адамдарына екен сондай бір қарғыстарын айтып жатады. Соның да бір мағынасын түсіндіре кетсек. Енді ол тіл болғаннан кейін неше түрлі сөз бар ғой. Мақтау сөз де бар, қаратпа сөз де бар, қарғыс сөз де бар ғой. Бұл жерде де сөздің киесі деген ұғым жатыр. Қарғыс сөздің ішінде. Ол да сөз ғой. Сол сөз адамның өміріне қатты әсер етуі мүмкін. Жүйелі сөз жүйесін табады, жүйесіз сөз иесін табады деген сияқты ғой енді. Мысалы, қарғыстың ең жаманы ол теріс бата. Ол Құранда да бар, мысалы, ата-анаңның мақтауын алуың керек деген сияқты ғой енді. Сол жаман сөз сол қарғысқа ұшыраған адамдарға тиіп жатуы мүмкін, немесе өміріне әсер етуі мүмкін ғой. Қарғыстың өзі сөздің киесі бар дегеннен шығып отыр ғой. Әйтпесе ол жай айта салып қарғамайды ғой. Қарғыс алма, алғыс ал деген содан шыққан ғой. Және алғыс та жақсы дүние. Мысалы, сізге ақ батасын беріп, ақ тілегін жаудырып жатса, адамның да мерейі өсіп бір көтеріліп қалады ғой. Әрине ғой енді. Мысалы, батамен елге көрер, жаңбырмен жерге көрер дейді. Үлкеннің батасын алу деген сол өміріне үлкен позитив әсер береді. Мен бір мысал айтайын. Баяғыда арқа жақта жүргенде бір үлкен шешей апаны көрдім. 99-ға ма сондайға келіп отыр екен. Сіз өміріңізде қандай бір салауатты өмір салтын ұстандыңыз? Осындай жасқа келу үшін не істедіңіз? Қазір бәрі ұзақ жасауға мынау керек деп жүр. Ана кісінің айтқаны. Ашаршылық кезінде мен жаңа түскен келін едім. Көрші үйде үлкен ақсақал мен кемпір тұрды, балалары жоқ. Содан үйден қалған көже тамақтың бәрін сол кісілерге апарып береді. Ана кісілер көп жаса, өркенің өссін деп қайта бата берді дейді сол кезде. Шын көңілінен. Менің 90-ға келіп отырған сол кісілердің батасы шығар дейді. Ешқандай денсаулық күткем жоқ. Ана батамен осы 90-ға келіп отырмын деп отыр ғой. Сонда жаңа сөздің киесі ғой. Сөздің киесі. Ұзақ өмір сүруіне әсер етеді. Әсер етіп тұр ғой. Жақсы бәке, бүгінгі айтылған хабардан бір ой түйіндеп қорытып тастасақ.
тіліміздің бай екендігін оны анау ғасырдың басында бізді зерттеген Янушкевич, Радлов деген шетелдік ғалымдар айтқан, оны ақаңдар да айтқан. Біздің тіл өзге араб, парсы мен басқа жұрттың тілімен былғанбаған таза тіл деп айтқан Ахаң Байтұрсынов. Екіншіден, біз ғылым жағынан алға кеткеніміз, біздің басқа елдердің грамматикасын, сөздіктерін өзге ұлттың өкілдері келіп жасап берді. Мысалы, қырғыз тілінікін жасап берді Юдахин деген кісі. Ал біздің өзіміздің төл ғалымдарымыз болды, Ахаң бастаған. Анау ғасырдың басында 10-шы жылы Байтұрсынов өзінің тіл құралы деген еңбектерін шығарып, дыбыс жүйесі, сөз жүйесі, сөйлем жүйесі деп 3 кітапқа, қазіргі фонетика, грамматика, синтаксис дегенді бөліп, сол кезде оқулық қып шығарып, өзі сонымен бала оқытты. Біз 20-шы ғасырдың басында өзге түркілерден озық тұрдық. Мәселен, Ахмет Байтұрсынов 10-шы жылы бастады деді ғой, өзіміздің төл тілімізді жазып, оқу құралдарын жазған. Сол кезде татар оқымыстылары Ахаңа ренжіген. О, аға, сіз не жасап жатырсыз? Бізде ләр деген ғана көптік жалғауының көрсеткіші бар. Қыз ләр дейміз, атлар дейміз. Сіз не дар, тер, тар деп неше түрлін шығарып жатырсыз деп ренжіген. Сонда Ахаң айтқан: "О, қарағым, бұл ләр деген ортақ түркінің тілі шығар, мүмкін татардың тілі шығар. Қазақтың өзінің тілі бар, ол жеке ұлт, ол өзі енші алып бөлек кеткен халық. Сондықтан бізде қызлар емес, қыздар, аттар деген біздің емлеміз даланың емлесі. Мен соған арнап жасап жатырмын" деп түсіндірген. Олар оны онша түсінбеген 10-шы жылы. Ал енді үлкен ұлық конференция болды ғой Бакуде 26-шы жылы. Сол кезге барғанда, ол жерден Түркияның, Әзербайжанның, татардың, башқұрдың, бүкіл түркілердің беткестер, қаймақтары барады ғой. Сол жерде ғалымдар айтады: "Біз ана ортақ жазу, ортақ түркі деп жүргеніміз ол бізді ұшпаққа шығармайды екен ғой. Біз өзі жеке-жеке кеткен халық екенбіз ғой. Түркі болсақ та біз өзіміздің жеке-жеке халықтың грамматикасын жасауымыз керек екен ғой. Жеке жазуын жасауымыз керек екен ғой" деп, сол кезде ғана соған көз жетіп, бәрі осылай екен ғой деп бас изесіп қайтады ғой. Сонда Ахаң сол Бакуден келген кезде мақала жазады: "Мыналар қызық екен" дейді. "Біздің 10 жыл бұрын жасағанымызды енді біліп істеп жатыр" дейді. Біздің алға кеткенімізді көрмейсіз бе? Сонда жаңағы түркі халықтарының тіл ғылымынан озық тұрған. Озық тұр, Ахаң озық тұр. Қайда озық тұр? Ол түркі ғылымы емес, жалпы әлемдік теорияға, әлемдік лингвистикаға бірнеше жаңалық енгізген ғалым ғой. Жалпы қорытындылай келе, тағы да Ахаңа жүгінуге тура келіп тұр да. Мысалы, бәріміз сөйлейміз ғой. Сөйлегенде дұрыс сөйлеу бар, шебер сөйлеу бар, сосын әйтеуір сөйлеу бар. Әйтеуір сөйлей беретін адамдар бар. Тыңдап отырған сөздің мәнін білмейтін адам ғана бір керемет шешен сияқты бөлінеді. Ал шебер сөйлеу деген ол ақын, жазушы, сөзді тудыратын адамдар. Сөз тудырады, мәтін тудыра алатын адамдар. Соған Ахаң айтады: "Сөз шығару өнерді керек етеді" дейді. Яғни өнері бар адам сөз шығарады дейді. Бірақ өнер ғылымды көрек етеді. Сөз шығарған адам сөздердің мәнін, барлығын біліп, ғылым жағын біліп отырса, сөзі мәнді шығады дейді. Яғни сөз сөйлеу шеберлігін бізге Алла тағала берсе, аузымызға сөз салса, бірақ соның дұрыс шығуы үшін осындай хабарлар міндетті түрде керек, сөздің киесін түсіндіретін. Сосын кейін сөздің мәнін, мағынасын тереңдетіп түсіретін ғылыми осындай әдебиеттер, сөздіктер керек. Оны журналист қағаз тырнап жүрген сен де, мен де соған жүгініп отыруымыз керек. Және осы айтылған әңгімелерді ұғатын құлақ керек десеңші. Міндетті түрде құлақ керек. Байтұрсыновтың айтатыны бар тағы да: "Адам не жазса да, не айтса да өз үшін емес, біреу үшін айтады, тыңдау үшін айтады. Сондықтан жазған сөзің, айтқан сөзің тыңдаушыға түсінетіндей деңгейде айтылу керек" дейді. Сонымен сіздердің хабарларыңызға сәттілік тілеймін, ұзағынан болсын. Бұл өзі жалпы қазақ радиосы, шалқар радиосы, бүкіл көрнекі ақпаратты беретін телевизия болсын, басқа радиолар болсын, соның ұстаханасы болу керек. Осы жерде практикадан өтіп, тәжірибеден өтіп барып ана жаққа кету керек сияқты. Өйткені олар бірден журналистік факультеттен ана жаққа барады да, мына жердегі сөз киесін түсінбей, көбісін осы бақтың адамдары бүлдіріп жатыр. Экранға шықсын, басқа жеке радиолар бар ғой, сол жерде аузына келгенін айтады, варваризмдерді қосады, диалектілерді қосады, сөз мәдениетін түсінбейді, әйтеуір сөйлей береді. Ал осы қазақ радиосы баяғы дәстүрі бар, шалқар радиосы екеуі солардың ұстаханасынан өтіп кетсе, өйткені бұл жерде дәстүр бар ғой, салт бар. Бұл жердің журналистері сөз танитын мамандар. Жақсы, рахмет Бәке. Сіздің әңгімелеріңізден біздің тыңдаушыларымыз да көп пайдалы, қажетті ақпараттарды алады деп ойлаймын. Иә, әр сөздің киесі бар. Сөйлер сөзімізге, айтар ойымызға, білдірер тілегімізге қарауыл қойып сөйлесек дегім келеді. Осымен сөз киесі хабарын аяқтаймыз.
Хабарға мемлекеттік тілді дамыту институтының атқарушы директоры, филология ғылымдарының кандидаты Бижомарт Қапалбек қатысып, тыйым сөздердің, қарғыс пен алғыс сөздерінің мәні, мағынасы туралы өз ойларымен бөлісті. Сонымен қатар, ұлт ұстазы Ахаң Ахмет Байтұрсынұлының ана тілімізді дамытудағы рөлі туралы әңгіме болды. Хабарды әзірлеп жүргізген Оңғар Құрал, музыкамен көркемдеген Ағзер Қазыбек қызы. Әуе толқында келесі кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.